Барлықтарыңызға сәлем, менің арнама қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздерге осындай табақтың астына қоюға арналған әдемі осындай көздің жауын алатын кілемше тоқып көрсетемін. Егер сіздерге бұл видео ұнайтын болса, тоқыларыңыз келсе, лайк басыңыздар. Менің арнамнан алыстамай осы видеоны қараңыздар, қыздар. Бір түйін істеп алды, енді 7 өрім жасаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Осыны бір жерге түйеміз. Сосын біреу істейміз дағы. Енді қарап отырсаңыздар, былай істейміз. Аламыз да. Мінекей біреу аламыз. Ішіне кіргіземіз, шығарамыз. 2. Енді осыны бір жерге шығарамыз. Көрдіңіздер ме? И мына соңындағы жіпті қойып тұрсам, соңындағы жіпті бұлай істейміз дағы, бір жерге жинаймыз. Сонда осындай болып шығады. Енді 1, 2 қалдырып аламыз. Енді қарап тұрыңыздар, аламыз, кіргіземіз да. Біреу аламыз, 2 аламыз, 3. Енді осыны бір жерге шығарамыз. Сосын соңындағы жіпті алып осылай жасаймыз. Енді 1, 2. Енді тағы да солай істеп шығамыз. 8 бізде жапырақ болу керек. Сегіз жапырақ болғанша істеп шығамыз. Соңында мінекей 8 шықты ғой, осы 8 болғаннан кейін 8 мінекей 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Енді соңында мінекей тағы да 1, 2 аламыздағы, мына соңына қоса саламыз. Осы бірінші қатар осымен бізде дайын. Енді екінші қатарды тоқимыз. Қарасаңыздар, біз ортасына әр 2 неден жасадық қой, әр осы тесікке енді осындай жапырақшалардан 2-ден жасаймыз. Ол үшін тесікке өтіп аламыз былайынан. Енді қараңыздар, былай кіргіземіз дағы. Біреу аламыз, сосын тартамыз. Енді қараңыздар, жаңағыдай 3 жіп жасаймыз. Біреу, біріншісі, екіншісі 3 жіпті бір жіп қылдырамыз. Сосын тағы 1, 2 жасаймыз. Енді тағы да осы жіпті осы тесіктің ішіне осылай жасаймыз. 2 жапырақтан. 2, 3. Енді осыны біреу қылдырамыз дағы. Және соңғысын бір, 2, тағы да 1, 2. Енді келесі тесікке тағы да сондай жасаймыз. 1, 2, 3. Осыны бір тесік қыламыз. Сосын соңғы жібінен бір жапырақ. 1, 2, 1, 2, 3. Біреу қылдырамыз дағы. Әр тесікке осы 2 жапырақтан жасап шығамыз. Әр тесікке 2 неден жасап шығамыз, тоқып шығамыз. Соңында болғаннан кейін 1, 2 дейміз дағы. Мынау ең басында басталған бұрышқа қоса саламыз. Осымен бірінші, екінші қатарымыз аяқталды. Енді біз осы жерден
3 жаңағыдай басындағыдай жасаймыз. 1, 2, 3. Сосын бұны біз бір жерге жинамаймыз. Енді мына келесі тесіктен жаңағыдай 3 жинаймыз тағы да. 1, 2, 3. Енді жаңа мынау 3 барлығын бір жерге жинаймыз. Көрдіңіздер ме? Сонда мінекей 6 болды. Жаңағыдай соңғы жіптен алып енді 1, 2 және осы жерден, осы тесіктен тағы да 3 алып аламыз. 1, 2, 3. Көрдіңіздер ме? Сосын келесінен тағы да 3. 1, 2, 3. Мінекей 6. Енді осыны бір жерге жинаймыз. Енді 1, 2. Тағы да осы жерден 3 жіпті аламыз. Үшеу алдыңыздар. Енді келесі тесіктен тағы да 3 аламыз. 1, 2, 3. Көрдіңіздер ме? Мына жақта 3, мына жақта 3. Енді осыны бір жерге жинаймыз. Сонда жинап атқанда мына басындағыда мінекей көрсетейін сіздерге асығыс болған шығар мына. Мынаны ұстап тұрамыз. Ұстап тұрып, мынаны тартамыз жаңағы 6 жіптен. Көрсетер ме? Сосын осы жіпті, ұстап қалған жіпті алып былай бір жерге жинаймыз. Сонда осындай әдемі жапырақшалар пайда болады. Енді келесі 1, 2. Енді осы жерден тағы 3 аламыз. Келесі жақтан 3 аламыз. Соны бір жерге жинаймыз. Түсінікті шығар деп ойлаймын. 3 алып алып, енді келесінен тағы да 3 алып аламыз. Сосын мына жерді ұстап тұрамыз да. Осы 6-ын бір жерге жинап аламыз. Түсінікті шығар деп ойлаймын. Сіздерге ары қарай тоқып шығамыз осы қатарды. Кейін жалғастырамыз бірге. Қыздар мінекей аяқтадық, жақындадық аяқталуын. Соңында мінекей тағы да 1, 2 дейміз дағы. 1, 2, 3 дейміз да. Мына жерге жинаймыз. Қыздар, енді біз 4-ші қатарды істейміз. Ол үшін мінекей мына бір жерге мінекей міне аяқ сияқты ғой, 2 аяқ, соның ортасынан мінекей түсінікті болу үшін сіздерге көрсетейін, айтайын. Мына ақ жіпті кіргізіп бекітіп аламыз. Сосын созамыз да осы жерге жаңағыда тағы да басында істеген сияқты жапырақшалар істейміз. Мінекей енді осыны кіргізіп, мына жерден түйіп, енді қараңыз, осы жерде 7 воздушный шарики жаңағындай өрім жасаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Енді осы жерге жаңағы бастаған жерімізге осыны орнатамыз. Ол үшін қарап отырыңыздар. Осылай жасаймыз дағы. Енді мына бастаған жерімізге қайтадан 3 жаңағындай жапырақша істейміз. 2, 3. Bir жерге жинаймыз.
жапырақша істейміз. Анық көрінбей қалды. Қазір тағы да көрсетемін. Мінекей әр мынандай көріп отырсаңыздар, мінекей осылардың орталарына біз осындай жапырақша мынандай несімен істеп шығамыз. Так, енді қараңыздар. Бір, екі, үш. Осыны бір жерге жинаймыз. Жапырақша істейміз. Сосын не істейміз? Сосын жаңағыдай 7 воздушный шарики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Осыны жаңағы бастаған жерімізге орнықтырамыз. Қайтадан мынау астына қайтадан 3 жапырақша, то есть 2 жапырақша болу керек бізде. Түсінікті ме, қыздар? Сонда бізде осындай мынандай нелер пайда болады. Гүл сияқты. Тағы бір көрсетіп жіберейін сіздерге, асықпай. Қараңыздар. Мінекей мынау түсінікті шығар, иә? Әр мынандай қатарға біз осындай жапырақшалар істеп шығамыз. Ол үшін біз аламыз. Мынаны дәл ортасына саламыздағы 1, басындағы да 2, 3 дейміздағы осыны бір жерге жинап жапырақша істейміз. Бір жапырақша істеп болғаннан кейін осы жерге 7 шеңбер, 2, 3, 4, 5, 6, 7 өрімнен құралған бір шеңбер жасаймыз. Енді осы бастаған жерден қайтадан жаңағыдай бір жапырақша істейміз. Ол үшін мынандай 3 жіпті бір жерге жинаймыз. Неге сонда бізде мынандай әдемі осындай гүлдер пайда болады. Осыны соңына дейін істеп шығамыз. Неге осылай 1, 2, 3, 4-ші қатар осымен аяқталды. Қыздар, енді келесі біз басқа түспен бастаймыз. Ол үшін біз мыналардың ортасынан көк жіпті қосамыз. Енді өздеріңіз қалағаныңыз бойынша түс қосасыз. Менде көк түс болып тұр. Ақшыл көк түс болып тұр. Так, ол үшін қосамыз да. Қараңыздар, ортасынан бірінен қосып алдық. Енді қараңыздар, мынандай біз жаңа 7 жіптен тоқыдық қой, шеңбер қылып неке. Соларға біз тоқимыз. Ол үшін былай жасаймыз. Неке. Мына жіпті аламыз, кіргіземіз да. Неке 3 жіпті 2 қоламыз, 2-ді 1 қоламыз. Мен сонда бір таяқша шығады. Екіншісі 2-3 жіп, соны 2-ді 1 қолданамыз. Осындай 1-2 таяқша, енді осының 7 таяқшасын істейміз. 2 мінеке. Үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу. Көрдіңіздер ме? Жетеу.
жетеу істедік. Енді ара не істейміз? Енді 1, 2, 3, 4 жасаймыз. Енді осыны бір басындағы басталған жерге осылай қойып қоямыз. Енді қайтадан 7 таяқша жасаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Көрдіңіздер ме? Әр осындай мынандай тесікшелерге, дөңгелек шеңберлердің ішіне біз осындай бір не сияқтанды, корона сияқты ма, осындайлар тоқып шығамыз. Енді ортасына біз жай ғана ортасын іліп өтеміз. Көрдіңіздер ме? Енді қайтадан мынаған 7 таяқша жасаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Енді осы жерден 1, 2, 3, 4 дейміз да, осыны бір жерге жинаймыз. Енді қайтадан 7 таяқша жасаймыз. Осы соңына дейін тоқып шығамыз. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ортасына жайылеміз. Қайтадан мына жерге 7 жасаймыз. 1. Осылай соңына дейін тоқып шығамыз. Қыздар, некемен аяқтадым. Енді келесі жіп бізде розовый жіп, яғни неке мынандай жіп бастаймыз. Ол үшін неке біз алдынан емес, артынан тоқимыз. Артынан ол үшін неке әрбір мынандай жапырақтың астынан осыдан тоқимыз, мына ортасынан тоқимыз, осылай кете береміз. Ол үшін мұқият қараңыздар. Ол үшін мына жерге артына розовый жіпті бекітіп аламыз. Бекіткеннен кейін осы жерге алдындағыдай жапырақша істейміз. 1, 2, 3. Енді 2 емес 3 жіп істейміз, араларынан 2, 3 жіп. Енді осы жерден 1. Енді мына ортасынан, мына жерден сол кете береді. Енді ол үшін неке мына ортасынан аламыз да. 2, 1, 2, 3. Соны 1 қылдырып жапырақша істейміз. 3 істейміз. 1, 2, 3. Енді неке мына ортасынан істейміз. Мына ортасынан. Мына ортасынан істейміз.
1, 2, 3. Мына ортасына істейміз. 1, 2, 3. Кете береді артынан осындай. Мына жіптерді көрсетпейміз. Алдынан 2 осылай болады. Осылай істеп шығамыз. Қыздар, неке болды. Қас артын тоқып болды. Енді осы артына біз былай жасаймыз. Ол үшін, так, мына жіптер осылай тұра берсін, ол артында тұрады. Ол үшін бізде келесі түс, ақ түс. Ең басында бастаған ақ түсімізбен бастаймыз. Ол үшін жібімізді бекітіп алып, неке бекіттік, енді тартамыздан бұл біреу көрсетіледі. Гүл істейміз, гүлдің жапырағын жаңағыдай басындағыдай. Так, бұны былай істейміз. Осы үшеу, міне үшеу. Енді келесінен үшеу істейміз. Біреу, екеу, үшеу. Неке мынау үшеу, мынау үшеу. Енді осының алтауын бір жерге жинаймыз да бір гүл қыламыз. Басында істедік қой, неке қызыл розовый жіппен істеген кезде не осылай істеген болатын, солай істеп шығамыз. 1, 2. Дәл осы жерден үшеу аламыз. Біреу, екеу, үшеу. Енді келесінен үшеу аламыз. 1, 2, 3. Алтау, я? Осыны бір жерге жинаймыз. 1, 2. Осы жерден тағы үшеу аламыз. Біреу, екеу, үшеу. Келесінен үшеу аламыз. Біреу, екеу, үшеу. Осыны бір жерге жинаймыз. Біреу, екеу. Осы жерден тағы да үшеу алып аламыз. Біреу, екеу, үшеу. Келесінен үшеу аламыз. Енді бәрін бір жерге жинап, міне қарап отырсаңыздар, осындай басындағыдай шығады. Басына розовый істедік қой, бастағанда. Енді солай ақ істеп шығамыз. Оңай, қыздар. Бір қатар осылай істеп шығамыз. Қыздар, неке біз аяқтадық. Мына жерін қостық. Енді келесі қатарда біз былай жасаймыз. Енді әр мынау екі ненің арасынан жаңағындай гүлдер шығарамыз. Как мынау ешінші қатарда істедік. Неке розовыйдан кейінгі міне ақ істедік. Солай дәл сол қатардағыдай қылып істеп шығамыз. Шынан кіргізіп аяқта неке шығарамыз. Біреу болып табылады. Екеу, үшеу. Сосын біреу ұрамыз да. Арасынан екеу істейміз. Біреу, екеу. Және сол жерге қайтадан сол тесікке. Біреу, екеу.
арасынан екі жіп, екі, так, біреу, екеу, және қайтадан мына жерге істейміз. Бір екеу істейміз, қайта мына жерге салса кете береді. Жерге, мына жерге солай кете береді. Қатарда енді жеңілдейді, ол үшін бір, екі, үш. Енді осы қатарларға біз дәл бұрынғыдай осындай жапырақшалар істеп шығамыз. Бір, екі, мынаған істейміз. Бір, екі, дәл солай жалғастырып кете береміз. Әр бір несіне осындай жапырақшаларды істеп кете береміз. Және осы сондайдың біреу, төрт қатар істейміз. Бір, екі, әлі екі қатар істеп шығамыз. Сонда біздің неміз үлкейеді. Қыздар, міне енді 5, 1, 2, 3, 4, 5 қатар осай тоқып шығамыз. Кейін розовый түспен тоқимыз мынандай. Кейін мынау екі қатарды біз мынандай 5-ші қатардағыдай, 4-ші, міне 1, 2, 3, 4-ші, 5-ші қатардағыдай тоқып шығамыз. Ешқандай қиындығы жоқ. Жаңағы мына қатардағылар қайталанып келе береді мына жерде. Осын кейін артындағы розовый тоққан сияқты, мынаның артында тоқып жіберсеңіздер болады. Осындай кілемше шығады. Сіздер де тоқып көріңіздер. Өте сондай күшті, көзінің жауын алады. Табақтың, ыстық табақтың астына қоюға арналған. Немесе үйде, мысалы, жайда қойып қойға болады. Осындай нелердің үстіне, стөлдердің үстіне қойып қойға болады. Семдік беру үшін. Сіздер де тоқып көріңіздер, қыздар. Егер ұнаса, лайк басыңыздар. Менің еңбегімді бағалап лайк басыңыздар, қыздар. Сау болыңыздар.